Еліміз бойынша таза сессия акциясы басталды. Іс-шараны Аманат партиясы жанындағы жастар қанатының белсенділері, облыстық жастар саясаты мәселелері басқармасы мен сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің өкілдері бірлесіп өткізуде. Акцияның мақсаты студент жастар арасында сыбайлас жемқорлықты болдырмау және оған қарсы мүлдем төзбеушілік ахуалын қалыптастыру. Бүгін Оралдағы бірнеше жоғарғы оқу орындарында арнайы сауалнама жүргізілді. Дәлірек айтқанда, БХИТУ, КАЗИТУ және Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан университетінде таза сессия акциясының өзектілігі мен мақсаты туралы жастар қанатының төрағасы Нұрғали Жолдасқалиев түсіндірді. Сауалнама жүргізу арқылы өңірдегі жоғарғы оқу орындарында сыбайлас жемқорлық тетіктерін пайдаланудың нақты жай-күйін көрсететін ресми статистикалық ақпарат алу мақсатында ұйымдастырылып отырғандығы айтылды. Зерттеу анонимді сауалнама әдісімен жүзеге асырылды. Адамдардың аттары көрсетілмейді. Жалпы мысалға, егер бір сессияны жабудың сомасы көрсетілуі мүмкін, немесе бір сабақты жабудың сомасы көрсетілуі мүмкін, сол бойынша, жаңағы егер ол факт көбірек кездесетін болса оқу орнында, шын мәнісінде 5-6 студенттен немесе 10 студенттен жаңағы солай дәлелденетін болса, онда ол жаңағы рейтингке солай енеді. Оқудың процесінде осындай жемқор фактор орын алуда деген. Сондықтан сол бойынша оқу орындарында жұмыстар жүргізілетін болады. Анонимді сауалнамаға Орал қаласы бойынша 9-ден астам студенттер қатысты. Сауалнаманы Аманат партиясының қоғамдық саясат институты әзірлеген. Сауалнама нәтижесі бойынша жемқорлық фактері анықталған жоғарғы оқу орындарының рейтингі жасалынады. Бүгінге дейін таза сессия акциясының қорытындысында Оралдағы жоғарғы оқу орындарынан паралы фактілері тіркелмепті. Бұл акция республика көлемінде 14 облыспен шұқаланы қамтуда. Көп соңғы деректерге сүйенсек, бізде көп фактілер оңтүстік облыстардан анықталған болатын. Қазір оның барлығы жойылды. Рейтинг жүйесін көреміз. КАЗИТУ-да өткізілген акцияға да студент жастар белсенді түрде қатысып, сауалнаманы толықтырды. Осы жоғарғы оқу орны бірінші курс студенті Дінмұхаммед Құмарғали алғашқы сессиясын тапсыру барысында паралы дерегі тіркелмегендігін айтты. Ондай жемқорлыққа қарсы, ондай ештеңе көрген жоқ, әлі өз басымда бәрі жеңіл өтті. Екінші сессияны көреміз, енді алдағы уақытта қалай болады. Кез келген қоғам үшін сыбайлас жемқорлықпен күресу өзекті мәселе. Сыбайлас жемқорлықтың салдарынан қоғамда құқық бұзушылық белең алатыны мәлім. Жастар арасында паралумен қатар пара беру қылмысы екендігін түсіндірген абзалы. Жемқорлыққа жол бермегенде ғана ел мүддесіне үлесімізді тиетіні анық. Ұлықпан Елеу, Талғат Мұратбаев, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.